Қайырлы кеш барлықтарыңызға. Бүгін сіздермен сумамед деген антибиотикті балаларға беру үшін суспензия ретінде қалай дайындауға болатындығы жөнінде айтамыз. Менің қолымдағы сумамед 20 мл. Осыны дайындау үшін ішін ашып қарайық. Ең алдымен мындай дәріні пайдалану жөнінде арнайы нұсқаулық бар. Қазір онымен танысатын боламыз. Одан кейін сумамедтің ұнтағы бар. Ішінде азитромицин болады бұның. 5 мл-інде 100 мг азитромицин бар. И мынадай шприцы бар. Осы шприц арқылы балаға қанша миллилитр беру керегін есептеп бересіздер. Қосымша тағы мынадай қасықшасы бар. Егер 2,5 мл беру керек болса, кішкентай жағы 2,5 мл, үлкен жағы 5 мл деп тұрады. Енді ең алдымен суспензияны дайындамас бұрын арнайы дәрінің нұсқаулығымен танысайық. Оның ішінде дәріні пайдалану жөнінде қолданылуы бәрі жазылған, дайындау тәсілі де бар. Инструкциясында жазылып тұрғандай, мына сумамедті дайындау үшін ішіне 12 мл су қосамыз. Су бөлме температурасында болу керек. Алдын ала қайнатып, оны суытып алсаңыздар болады. Содан кейін мынадай таза шприцті аламыз. Оны ашып, дайындалған суыңызды өлшеп сумамедтің үстіне қосасыздар. Қақпағын жақсылап жауып, оны ішінде ұнтағы толық араласатындай етіп жақсылап шайқаймыз. Содан кейін барып, жаңа ішінде болған шприц арқылы есептеп балаға беруімізге болады. Сыртында 20 мл деп тұрғанмен, су қосылғаннан кейін бұл суспензия 25 мл-ге көбейеді. Осы дайын суспензия тек 5 күнге ғана жарайды. Сондықтан срок өткен соң қолданбайсыздар.